Алматы талайлардың жастығының куәсі, талайлардың шабытының шалқары, талай тағдыр осы шаһарда тоғысып, жалғыз жандар өмірлік қосағын тапты. Талай жастың көкірек көзін ашып, таудай талабы, таланты бар тұлғаларды тәрбиелеген мекен. Алатаудың бөктеріндегі әсем қаланы адуынды ақындар өлеңіне, сазгерлер әніне қосса, жеңісін Алматыға арнамаған спортшы кемде-кем шығар. Бүгінде тұлға болып қалыптасқан бірнеше ұлт мақтаныштарының жүрек жарды лебіздерін тыңдап көрсек. Расында Алматы талай жасқа шабыт сыйлап, көп деген жанның тұлға болып қалыптасуына мүмкіндіктер ашқан қара шаңырақ. Осынау сағындым Алматында әннің авторы Алтынбек Қоразбаев. Мен үшін Алматының орны бөлек. 1961 жылы студент болып келіп, нағыз жастық шағымыз осы шаһарда өтті дейді. Жазылғанына 45 жыл болса да, тыңдарманның жүрегіне ойып орналған әннің шығу тарихын композитор сағына еске алды. Әнуар Бекжанов деген азамат болды, мына радиода редактор. Сол Серікбай Оспановты мен таныстырды. Серікбай Оспанов үлкен ақын ғой енді. Сол жобасын айтып едім, келесі күні дайын қазіргі айтып жүрген жаңаның текстін алып келді. Сағындым Алматым дәні. Алматымыз бар кезде, қазағымыз бар кезде, әр уақытта да елдің көкейінде, ойында, әншілердің көмейінде жүреді деп ойлаймын. Ардақты алматылықтар, алматының қонақтары, біздің сүйікті алматымыздың мінекі үлкен мінекі мереке тойы болып жатыр. Мен шын жүрегімнен, шын нәзік мына шығармашылық жүрегімнен рахметімді айтамын, құттықтаймын сіздерді. Алматымыз гүлдене берсін, зілзала жамандық еш уақытта Алматыда болмасын. Алатаудың самал желі әр уақытта бүткіл елімізді, жұртымызды, халқымызды, жастарымызды, кәрімізді өзінің лебімен жаңағы сусындатып Алматы қаласы өркендей берсін. Ал танымал спорт шебері Ислам Байрамуков, Алматы қаласы мен үшін қайда жүрсем де үнемі сағынып жүретін туған жерімді ыстық мекенге айналды дейді. Осы қалада шыңдалған спортшы талай әлемдік доталарда бақ сынап, еліміздің намысын қорғады. 86 жылы Алматыға келіп осы спорт мектебіне, Қажымұқан атындағы спорт мектебіне келіп түскен болатын. Сол кезде теледидардан көрген қала келгеніңізде ерекше көрінеді. Шында да осы әсем қала, сүйікті қаламызға айналып кетті. Осында осы Алматыда өзім өмір баянын осында қалыптастырып, осы спорт саласында жұмыс істеп, шынығып, үлкен биік белестерді бағындырдық, олимпиада ойындарына шықтық. Енді осы қазіргі заманда осында тұрамыз, Алматы енді өзіміз үйіміз деп санаймыз. Алматы тұрғындарменен қонақтарын осы мүмкіндік пайдалан отырып, осы Алматы күнімен құттықтай отырып, барлықтарыңызға зор денсаулық, жақсылық тілеймін. Елімізде тек қана жақсылық болсын, қаламыз өркендей берсін, гүлдене берсін. Бас мені бауырына. Қуан Нұрақын, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.